Амансыңдар ма, балаларым? Гүлімхан әжелерің қызықты ертегі айтып бермекші, достық туралы болмақшы. Ақ көңіл қонжық деп аталады. Баяғы өткен заманда бір мұсырман аманда бір қонжық болыпты. Түлкі, тышқан және бақа сияқты достар болған екен. Жаңағы қонжық өте дөрекі, сондай өркөкірек, күш көрсетіп, жаңа қасындағы достарына күн бермей, тіпті оларға қол жұмсап төбелесіп кетеді екен. Қонжық келе жатса, алыстан достарының даусын естеді. Жақсылап тыңдап тұрса, жасырын ойнайтын ойын бар ғой, сондай ойын ойнап жатыр екен. Қонжықтың да ойнағысы келіп кетеді. Қастарына барса, жаңағы достарының бәрі біреуі де жоқ, тығылып қалыпты. Қонжық ашуланып, жұлқынып, «Ей, қайдасыңдар бәрің? Тез менің алдыма келіңдер!» айқайға басады. Тағы үндемейді шығайсы. Одан бетер жынданып қонжық, «Келесіңдер ме жоқ па? Қазір сендердің жендеріңді шығарам» дейді. Сөйтіп, бір уақытта түлкі шығады. «А, қонжық, не болды, не болды? Соншама ашуланып, сен мен ойнағымыз келмейді біздің. Неге десең, сен бізге күш көрсетесің. Достықпен ойнамайсың. Ойнамаймыз сен менен», дейді. Бір уақытта тышқан шығады. «Я, я, ойнамаймыз сен менен, ойнамаймыз», дейді. Ал бір уақытта бақа шығады. «Ква! Ква, менің сенімен ойнағым келмейді», дейді. «Сен мен басыма ұрдың кеше», дейді. «Ойнамаймын сенімен», дейді. Сөйтіп бір уақытта қонжық ашуланып, «Ойнайсыңдар, ойның ой, көріңдер, қазір мен сендердің барлықтарың жандарыңды шығарам», дейді. Сөйтіп сол кезде түлкі, «Жарайды, ойнаймыз, жарайды, ойнаймыз, бірақ та сен жұмасың көзіңді. Арамда жасасаң, ойнамаймыз сенменен», дейді. Сөйтіп, ойнамақшы болады. «Ал, жұмамын мен көзімді», дейді. Бір уақытта көзін жұмады. «Бір, екі, үш, төрт, бес, ойын басталды, таяқ тасталды. Кім үлгірмесе, өзінен көрсін, мен көзімді аштым», деп ашады. Қараса, достарының бәрі жасырын үлгіріпті. Қонжық ана жерге барады, ол жерде жоқ, мына жерге барады, ол жерде жоқ. «Әй, сендер бәрі қайда кеттіңдер?» деп ашуланады, табылмаған екен. Сөйтіп бір уақытта ар жағына қараса, бір орман көрінеді. «Әй, осылардың бәрі орманға тығылып қалған ау, бар, сол жерден ұстап алайын тура», дейді. Сөйтіп орманға барса, орманның іші қап қараңғы, қорқынышты. Жаңа қонжық үрейленіп қорқып кетеді. Бір уақытта жылай бастады. «Қандай қорқынышты? Не болды бұл жерде, не бар? Ойнамаймын, болмайды, ойнамаймын, шығыңдар, шығыңдар», дейді. Ешқайсы шықпайды. Бір уақытта ар жағынан бір талдың құлап жатқанына сүрініп қалады да, соны талдың арасына кіріп кетеді. Талдар оны түрте бастайды, түрте бастайды, түрте бастайды. Сол кезде қонжық одан бетер қорқып, жылай бастайды. «Достарым, қайдасыңдар? Маған көмектесіңдер? Ха-ха-ха-ха!» деп жылай бастайды. Сол кезде үшеуі барса, қонжық жаға тұқылап қалған талдың ортасында бүрісіп, қорқып, жылап отыр екен. Сонда түлкі айтады. «Мен қонжықтан ұстаймын. Сен тышқан, менің құйрығымнан ұста. А, бақа, сен тышқанның құйрығынан ұста.
деп түлкі жаңағы ақыл үйретеді. Сөйтіп үшеу-үшеулеп қонжықты тартады, тартады. Бүйтіп әрең дегенде қонжықты шығарып тартып алады. Жарқа шыққан екен қонжық әлі қалтырап, жылап. Рахмет сендерге. Енді мен сендерге күш көрсетпеймін. Дөрекілік жасамаймын. Сендерге мейірімді боламын. Сендермен дос боламын енді. Рахмет, рахмет деп жаңа рахметін айтады. Төртеу болып құшақтасып, ары қарай достықпенен өмір сүрген екен. Көрдіңдер ма? Достық қандай адамның мінезін өзгерткен, ә? Жаңа дөрекі, өркөкірек, қонжықты мейірімді етіп, достықтың арқасында. Көрдіңдер ма? Сендер де осындай достарың арасында осындай түсініспеушілік болып жатса, сендер ақылға жеңдіріп, өздерің көмектесіп, бәрің достық болу керек екен, бірлік, ынтымақ болса, мейірім бар жерде барлық істі жүзеге асыратындықтарыңды түсініңдер. Солай ма, балалар? Сөйтеміз ә бұдан былай? Ой, жарайсыңдар, қыздарым, міне, ендігіде сендерге бұдан да қызық ертегіні айтып беремін.